қараша келмей қар жаумас дейді халқымыз. Күн қабағыда бірте-бірте қатайып, қиыршықтап, қар да түсіп үлгерді. Осындай қарашаның ақ таңында ұйқысын қиып, бар күш қуатын жиып, біздің бағдарламаны тамашалап отырған көрермен қайырлы таң. Әр мезгілде ауа райы өзінің құбылмалығымен ерекшеленетіні белгілі. Ал біз сіздерге көтеріңкі көңілге күндеріңізге сәттілік тілейміз. Біздің бағдарламаның алға қойған мақсаты сіздерге шат көңіл, серпіліс сыйлау, ендеше сазды сәлемді жолдаймыз, қабыл алыңыздар.
Жылды жорамалға қарап, адамның болмысын ашуға болады екен. Кейде тіпті жылды жорамалда айтылған нәрселер дәлме-дәл келіп қалғанда ерекше таң қалатынымыз бар. Я, осы орайда Есбол астролог мамандарымыз әр белгінің жақсы жағымен кемшілігін саралауға тырысқан екен. Ендеше қадірменді көрермен бүгінгі күн қандай тосын сыйлармен қуантпақ, мұны жылды жорамал айдарынан бірге білейік. Тоқты. Бүгінгі жоспарлаған жұмыстарыңыз толығымен іске аспас. Бұл сіздің кінәңіз емес. Сізге белгісіз жағдайларға байланысты кездесулеріңізді кейінге қалдыруға тура келеді. Жаңалықтар естейсіз. Қолыңызға қаржы түсіп жатса, керек әрі пайдалы затқа жұмсаңыз. Қызылға қызыға бермеңіз. Торпақ. Бұл күні сізде ностальгия немесе өткен өміріңізде болған адам пайда болады. Бұлардың барлығы сіздің қазіргіңізді және сіздің сүйікті адамыңызбен қатынасыңызды бұзуы мүмкін. Бұл қауіпті жағдай емес, жалпы күн сәтті деп есептеліп отыр. Егіздер, кәсіби шеберлігіңіз бен ұйымдастырушылық қасиетіңіз жоғары бағаланатын болады. Әйтсе де, аузыңыздан шыққан сөзге абай болыңыз. Ата-анаңызға барынша қамқор болыңыз. Көңіл-күйіңіз ерекше болмақ. Тіпті өмірде мүмкін емес нәрселердің өзі мүмкін болатындай сезіледі. Кәдімгі балаң қиялға қанат қағып, таңғажайып сезімде боласыз. Шаян. Қандай да бір жағдайда асығыстық танытпаңыз. Алайда тым жайбарақаттыққа салынып, жаныңыздағы адамды жабырқатып алмаңыз. Болашаққа сапар шегіңіз, алдағы жарқын күндеріңізді елестетіңіз. Өміріңізге шырай береді-ау деген жақсыларды осы жылға жоспарлаңыз. Арыстан. Сізге кез келген істі атқаруға керемет мүмкіндік туады. Әсіресе мұндай жағдайлар отбасын құрған арыстандар арасында кең етек алады. Жеке өміріңізде қуантарлық жағдайлар енді басталмақ. Сондықтан барынша көңілді күйде жүріңіз. Бекеш. Бүгін күтпеген қонақ келуі мүмкін. Оған қоса маңызды мәселе шешімін таппақ. Бұл кезде жақындарыңыздың кеңесін тыңдап, көмегіне жүгінсеңіз артық емес. Бүгінгі күніңізді өзіңіз үшін емес, сүйіктіңізге арнаңыз. Жұлдыздар мұндай уақыт өткізулер өте пайдалы болады деп болжайды. Таразы. Қаржылық істерді құрастыру тек қосымша қиындықтар әкеледі. Сондықтан азғантай ұсақ түйекпен және істердің жалпы күйін тексерумен айналысу керек. Бүгін бұл белгідегілер көп уақытын жұмысы мен материалдық проблемаларын шешуге арнайды. Сондықтан да күн аяғында сіздің қатты шаршағаныңыз білінеді. Саршаян. Тіршіліктің түйткілдері таусылар емес. Өзіңізге демалыс жариялаңыз. Тынығуға тырысыңыз. Жақсы демалыс алдағы кезеңде жұмысыңыздың ілгерілеуіне септігін тигізеді. Өмірлік серігіңіздің көңіліне қарай біліңіз. Бүгінгі күні шағын отырысқа қатысуыңыз мүмкін. Айналадағы адамдармен түсінбестік туындатып алмауға тырысыңыз. Мерген. Осы күн тың ойлар мен жақсы жоспарларға толы болмақ. Бастаған ісіңізге жақындарыңыз күмәнмен қарайды, бірақ аяғында демеу көрсетеді. Бұл күн әдеткі қалыптан өзгере қоймайды. Жанұяда жайлы бір жылылық пайда болады. Арман қиялға берілмеңіз. Жұмыс жағдайын оңға бұрыңыз. Тауышқы. Бұрын соңды жоғалтқан, мүлт жіберген байланыстарыңызды қайта қалпына келтіретін нағыз бірден бір күн. Ескі достарыңызды да көріп қалу ықтималдығы мол. Бүгін сізге өте тез және қиын шешімдер қабылдау керек. Су құйғыш. Күтпеген жағдайға дайын болыңыз. Келісіп пішкен тон келте болмас дегендей, өзіңізге сенім артқан адамдарыңыздың ақылына құлақ асыңыз. Жұмсақ мінезіңіздің арқасында еш қиындықсыз бар арманыңызды жүзеге асыра аласыз. Балықтар. Көлденең көк аттылардың тұзағынан сақтаныңыз. Ішкі түйсігіңізге құлақ асып, сырт көзге әлсіздігіңізді байқатпаңыз. Аса байсалдылық танытыңыз. Әр ісіңіз оңынан туар анық. Белдіктің де сан түрі бар секілді, оған тән әрбіреуінің өзіндік атауы да бар. Мәселен, каратэ спортының киімі, кимононың белбеуі қалай аталады? Мұны Есбол сен білетін боларсың енді. Ер азаматтар спортқа жақын келеді дегендей. Иә, Ақбаян, бұрын соңды ақпараттардан бұл белдіктің атауы оби деп аталатынын естігем. Енді егер де балаңыз немесе өзіңіз каратэ спортына баруға шешім қабылдаса, ең алдымен бірінші сабақта осы кимоно белдігінің дұрыс тағылуы үйретіледі екен. Және осы белдіктің дұрыс тағылуы тағылмауына байланысты ол кісінің шеберлігін, қабілетін анықтауға болады дейді тіпті. Ендеше алдағы бейнеүзікте осы белдік жайында толығырақ айтатын боламыз. Арнадан алыстамаңыздар.
Неден бастау керек? Әрине, кимоно мен оғын белдікті сатып алу керек. Кимоно үшін белдіктің ұзындығы 3 метр болуы тиіс. Содан кейін қысқаша нұсқаулықтарды оқып шығып, киімді ауыстырғанда оны ұстаныңыз. Белбеуді қосу туралы қысқаша нұсқауларды назарларыңызға ұсынамыз. Алдымен белді екі қолыңызбен алып, оның ортаңғы бөлігін ішке орналастырыңыз. Әрі қарай беліңізді айнала талшыққа орап, артқы жағынан қиып, одан кейін ұштарын өзіңізге қайтарыңыз. Шағын нюанс бар. Белбеудің сол жағы оң жағынан біраз қысқа болатыны жөн. Бұл байланыстыру процесін әлде қайда жеңілдетеді, ал түпкілікті түйін дұрыс және дұрыс пішінді болады. Келесі кезеңде сол жақтан оң жаққа қарай өтіп, белдік орамасының барлық экскурсиялары түсірілетін етіп, төменнен жоғарыдан қалыптастырған ілмекке құйыңыз. Келесі кимоно белбеуін байлау керек. Оң жақтағы төмен күшін оң жақтан жоғарыдан жоғары сол жаққа қарай бұрып, оларды бір-біріне бұрып алу керек. Сол тегіс түйсінді байланыстырғаннан кейін, оны екі жағынан бір мезілге тартуға тура келеді. Белді байлау соңғы бірақ қажетті кезең екен, естен шығармаңыз. Қадірменді көрермен, бағдарламамызды онан әрі қонақпен сұхбат айдарында жалғайтын боламыз. Ендеше мерейлі меймандарымызбен таныс болыңыздар. Бүгінгі біздің құрметті қонақтарымыз Қуанов Армат, каратэ-до спортының жаттықтырушысы және шәкірттері Тимралиев Дархан мен Тілепбергенова Диляра. Тимралиев Дархан спорт шебері және Диляра спорт шеберлігіне үміткер спортшылар. Тамаша. Қош келдіңіздер. Таң, көңіл-күйлеріңіз қалай? Жақсы, керемет. Тамаша, осында керемет көңілгімен сұхбатымызды бастайық, олай болса. Жалпы каратэ-до спорты білуімізше бірнеше түрге бөлінеді. Сіздер қайсысына ден қойдыңыздар? Каратэ-до спорты бірнеше түрге бөлінгенде жаңағы қазір бізде олимпийский бағыт, олимпиадалық бағыт. Олимпиадалық резервке кірген түрі, олимпиада ойындарына кірген. Токио елінде 2020 жылы олимпиадалық ойындарында каратэ уже официально спорт болып кірді болатын. Бұның ішінде ВКФ деген ол жаңағы бұл тек ереже. Шетел тілінен толықтай айтқанда бүкіл әлемдік каратэ-до федерациясы. Бұның ішіне ең басты 4 стиль кіреді. Ең басты дегенде жалпы каратэ-де емес, енді ВКФ осы ережелері бойынша төгілесетін ең басты 4 стиль: вадо-рю, шотокан, шитарю, годзу-рю. Сол 4 стильдің ішінде болады. Қазір бірақ оны алып тастады, ол ережені қазір кез келген каратэ түрі осы ВКФ ережелер бойынша қатысып төлесе алады жарыстарында. Түсінікті. Енді қимыл қозғалыстар, негізі бұл спорт түрі өзі шетелден келген ғой. Ал қимыл қозғалыстарында бір қандайда бір бізге ұқсас элементтер бар ма? Біздің күреске болсын. Ұлттық спорттарға. Ұлттық спорттарға енді айта алмаймын бар деп. Жалпы каратэ қазір біздің осы жаңағы олимпиадалық түрі біз айналысып отқан каратэ туралы айтып кетсем, бұл қазіргі заманға динамикалық спорт, өте жылдам, жылдамдылық талап етеді, тактика, техника өте жоғары деңгейде болу керек. Жоғары деңгейде көрсетілген. Өте қимыл қозғалысы ширақ жандарға арналған спорт түрі. Бұнда жаңағыдай лақтыруға да болады, ұруға, аяқ қолмен. Бірақ жаңағыдай ережесі жекпе-жектегі де емес, әрине. Өзінің жаңағы не ережелеріміз бар, және жаңа соққыларын формудар дейді, орысша айтқанда формудары бар. Бірақ өте жоғары техниканы талап ететін спорт. Жалпы бұл спорт түрімен неше жастан бастап айналысқан дұрыс? Бұл өте сондай сұрақ, адамдардың көбі, жаңа ата-аналардың көбі сол сұрақты көп қояды, неше жастан жаңағы. Күйелер 4 жаста, 5 жастағы балаларын айтады, мысалы, балам ширақ, өте пысық деп, сізге әкелуге боламын деп. Бұл еске байланысты баланың есіне. Күйелер 4 жаста, мысалы, 8 жастағы баладан жақсы ойлауы мүмкін негізі. Но енді бірақ та жаңа біз дейтін олимпиада резервте жұмыс жасаймыз, бұнда 6 жастан ала береміз. Бірақ та жаңа баланың жасы, ол неше жастан деген сұрақ өте ыңғайсыз сұрақ, себебі ол баланың несіне байланысты болады. Физикалық дайындау енді бұл тренерлердің, біздің жаттықтырушылардың мойнымызда, бұны өзіміз істейміз. Ол
ең осы жаңағы талап етілетін жаңа баланы қабылдау негізі. Тағы бір бұл спорттың ерекшелігі киімін де секілді. Киімі ақ түсті болып келеді көбіне шығыс. Иә, ақ түсті кимоно ерекшелік дегенде бұл шығыс жекпе-жек спорт түрлерінде көбінде ақ кимоно ғой енді. Жапонияда дзюдо, карате, жапониялық. Бізде карате Жапонияда дүниеге келген спорт. Қорғаныш киімдері болады және, иә? Иә, экипировка міндетті түрде. Протектор дейді, терминмен айтсақ, кеудені. Қолға, аяққа және тіске капа. Міндетті түрде? Міндетті түрде, иә. Енді бүгін шәкірттеріңізбен келіп отыр екен студиямызға. Жетістіктеріңіз жөнінде айта отырсаңыздар, осы жуырда ғана бір байқауға қатысып жүлделі оралдыңыздар. Біріншіден атап өтейін, бұл Мергалиев Ренат Серікұлы дейтін менің жаттықтырушым бар өзімнің, сол кісінің шәкірттері. Жалпы айтсақ, бірге жұмыс жасаймыз. Кешкі уақытта жаңағы менің балаларым бар, шәкірттерім. Мен шәкірттерім сол кісінің шәкірттері болып та есептелінеді. Енді себебі бәрі бір мектеп. Кешке бірге жаттығу өткіземіз. Мен оған көмектесем, ол маңында мен істетем. Ол жарыстарды жүгінде немесе солай. Соңғы жарысымыз ол Қазақстан Республикасының чемпионаты. Қазақстан Республикасының ұлттық құрамасына іріктеу. Іріктеу басталды деуге болады. Бір іріктеу емес. Біздің жаңа карате спорты әлем бойынша өте жоғары деңгейде дамып келе жатқан спорт дамыды деуге де болады. Себебі бұл іріктеу жастар арасында болды. Осы жастар арасының өзінде бос іріктеуден кейін тағы екі іріктеу болады. Бір чемпионат Азияна қатысу үшін тек қана. Әлем чемпионатына бөлек іріктеу болады. Сондықтан біз үшін бұл Қазақстан Республикасы чемпионаты өте жақсы өтті. Бұндай бұған дейін біздің облыста мұндай жетістік болмаған. 4 алтын алдық. О, керемет. Бәрекелді. Құтты болсын дейміз. Рахмет. Енді жаңа әлемде дамып келе жатқан спорттардың бірі деп айтып жатсыз. Ал біздің облысымызда қандай деңгейде? Қарқынды? Иә, жаңағы айтып өттім ғой. Бұған дейін бұндай болған жоқ. Бұл өте жоғары деңгейдегі жетістік. 4 алтын бір облыстан деген. Батыс Қазақстан облысы. Жаңағыдай ірі Атырау сияқты мысалға жақсы қазір дейтін дамып кеткен облыстар жақсы. Бәрінен озып өттік деуге болады. Жаңа Шымкент, Ақтау дейтін баяғыдан кеткен екі біздің облысымыз Қазақстан Республикасына бірінші орындарда кеткен. Солардан тек бір медальға қалып қойдық, бір алтын медальға. Бұлай өте жақсы деңгейде дамып кетір. Жастар әсіресе. Дархан, Диляра, қош келдіңіздер студияға. Енді Дархан, өзіңнен бастайық. Жеткен жетістіктермен бөлісе отырсаң, жалпы бұл спортқа қашан келдің? Мен каратэмен 2009 жылдан бастап айналысып жүрмін. 2017 жылы, 2018 жылы чемпионат Қазақстанда бірінші орын алдым. Бұдан да басқа жетістіктер жеткілікті шығар? 2016-да әлем чемпионатында екінші орын алдым. Иә, жаңа жаттықтырушыңыз айтып кеткендей, соңғыда өткен чемпионаттағы 4 алтынның бірі сізге тиесілі екен. Құттықтаймыз. Жетістіктеріңіз көп болсын. Қиын болған жоқ па сізге? Қарсыластарыңыздың қарқыны қалай екен? Қиын болды енді. Енді осы спортта қолданатын әдіс тәсілдеріңізді, техникаларыңызды көшеде, қорғаныш ретінде қабылдаған кезіңіз болды ма? Жоқ, енді бізге болмайды ба? Егер де бір қауіп төнген жағдайда дейсіз? Иә, қауіп төнген жағдайда. Иә, болды. Енді ер балалар түсінікті, қыз баланың осы спорт түріне келуіне не себеп болуы мүмкін? Қызығушылығыңызды кім оятты, кімнің ықпалы болды? Өзім. Неше жасыңыздан бастап келдіңіз? 7 жасымнан бастап. Алда қандай жоспар бар? Осы спорт түрінен өзіңізді жетілдіресіз бе? Әлде басқа маманы иесі боласыз ба? Жоқ, осы спортпен осы келесі жылы өтетін чемпионат Қазақстаннан бірінші орын алуға және кейін Азияға баруға. Азия чемпионатына қатысуға тырысамын дейсіз. Армат мырза, енді алда болашақта тағы да қандай жарыстар күтіп тұр сіздерді? Алда осы іріктеу қорытындысы бойынша Германияда және Малайзия елінде үлкен екі халықаралық турнир болады. Соған осы біздің Қазақстан Республикасының біріншілігін
на іріктеу турнирінің, іріктеу чемпионатының жүлдегерлерін апарамыз. Сонан тағы да іріктеледі, содан кейін чемпионат Азии, Азия чемпионаты. Сосынан кейін күзге көктемде болады. Күзде чемпионат мир, әлем чемпионаты болады. Оған бөлек іріктеу болады тағы да. Бірақ та енді осы жүлдегерлер сол әлем чемпионатын сол іріктеуден енді өтеді деп ойлаймын тағы. Себебі дайындық өте жоғары деңгейде өтуде. Біздер әлі қарқынды қоспасақ кемітпейміз. Бәрекелді, жоспарларыңыз нәтижелі аяқталсын деген тілек білдіреміз. Біздің көрермендерімізге де сізден таңғы тілек болса, мархабат. Көрермендерге тілейтіндерім спортпен айналысыңыз. Көбірек қазір бүкіл жағдайлар бар спортқа. Қазір біздің ол спорт басшысы Ася Рахимовна рахмет. Біздің жекпе-жек мектебінің директоры Есенгелді Қабдолына рахмет. Бүкіл жағдайлар бар. Тек қана ынта керек қазір балдарға болды. Қалған бәрі мемлекет есебінен жарысқа шыға алады. Егер жақсы жаттығу жасап, жақсы жетістіктер көрсетсе, шетелге мемлекет есебінен шығаруға мүмкіндіктер бар. Бұл балдарды ары қарай жаңағы жалақы алады, тренировка жасаған үшін, жаттығу жасаған үшін, ересек кезде. 18 жастан бастап, если жақсы жетістіктер болса, бүкіл жағдайлар бар, спортпен айналысыңыз, тек ынта берілмеу керек. Спорт тек қана жаңағы қалай айтсам, физикалық жақтан дамытпайды тұрғыдан. Өте интеллектуалдық жағынан өте қатты дамытады. Ондай жағдайлар бар. Балалар бізге келіп даже түгелішпен оқып жүрген балалар, төртпен оқып кеткен балалар бар даже. Біреулер келіп неге мында келіп ішпен оқып жүріп, оқы деп біздер сондай бала бірінші оқу керек. Сөйтіп содан спорттан келіп мотивация алып барлығынан жаңа қазақ түрлі лицейіне түсіп кеткен балалар бар сөйтіп бәрекелді ерік жігерін қайрап келесіздер дайындап бұл барлық жағынан ментальді жағынан моральдық жағынан физикалық жағынан дамытады спорт дұрыстап қарайтын болса ата ана дұрыстап қатысатын болса сондықтан тілерім сол спортпен айналысыңдар сәттілік рахмет тілеймін болды рахмет осындай қарбалас шақта уақыттарыңызды арнап бөліп біздің бағдарламаға келгендеріңізге алғыс білдіреміз шақырғаныңызға рахмет еңбектеріңіз өнімді болсын мәртебеңізді асқақтатар осындай шәкірттеріңіз көп болсын рахмет айтқаныңыз келсін осындай мерейлі меймандармен болған сырлы сұхбаттан соң бағдарламамызды онан әрі жалғаймыз. Елімізде мемлекеттік бағдарламалар төңірегінде атқарылып жатқан жобалар өте көп. Солардың бірі ұлттық құндылықтарымызды ұлықтайтын шаралар легі. Иә, осы орайда Хадиша Бөкеева атындағы облыстық қазақ драма театрында Қазақстан жастарын әлеуметтендіруге арналған жас кезет жобасы аясында «Менің таңдауым» атты байқаудың қорытынды кеші өткен болатын. Алдағы бейнесінде толығырақ көрсететін боламыз. Арнадан алыстамаңыздар. Бұл шараның негізгі ұйымдастырушылары азаматтық бастамаларды қолдау орталығы мен Адырна ұлттық этнографиялық бірлестігі болып табылса, Қазақстан Республикасының қоғамдық даму министрлігі қолдау көрсетті. Байқау 6 бағыт бойынша өтіп, оған ниет танытқан жоғары сынып оқушылары мен студенттер қатысты. Міне 14 әлеуметтік қызметкеріміз бар, және осындай жағы ұйымдастыру тобымыз бар. Бәріміз бірлесе отырып, осындай жағы байқаудың қорытындысы нәтижесін шығарып жатырмыз. Жарыстар толассыз осы 2-3 күн бойы өтті, соңғы қорытынды облыстық жарыстар. Және үздік боп шыққан, ауданнан шыққан үздік балаларды, және осы облыстың үздік балаларын түрлі-түрлі саяхаттарға шығардық. Байқауға қатысушылар ұлттық құндылықтарымызды жалпы ұмытылып бара жатқан игі дәстүріміз туралы білім біліктері бойынша сынға түсті. Олар іріктеу кезеңінде мамандар қойған сұрақтарға жауап берді. Бұл сыннан сүрінбей өткендер ұйымдастырушылардан ғаламтор арқылы тапсырма алып орындады. Шығармашылыққа ден қойған ізденімпаз жастардың жұмыстарын қазылар алқасы Алматы қаласында іріктеп жеңімпаздарды анықтады. Бұл бағытқа мен жалпы қатысуға Арман Әубәкір ағаның парақшасынан көріп осыған қатыстым. Бірақ мен бұны тек интернет байқаулардың бірі болар деп ойладым. Бірақ мен бұндай үлкен шараға мүмкіндік аламын деп ешқашан ойлаған жоқпын. Бірақ маған бұл үлкен мүмкіндік болды. Өйткені мен қазақ тілі әдебиеті мамандығында оқимын. Бірақ тарих саласына мен қызығушылығым өте зор. Қорытынды шара сазды бағдарламамен көмкерілді. Құрметті көрермен, Арайлытан ақпаратты сазды бағдарламасын одан әрі қарай жалғастырамыз. Жаңадан қосылған көрермендер бар болса, күндеріңіз сәтті өтсін деген тілек айтамыз. Әлемде көлік құралдарының сан түрі бар. Және осы әлем халықтарының 60%
биіктіктен қорқып, шаққа отырудан бас тартады екен. Иә, сонымен қатар биіктік адамдарға қолайсыздық туғызып, адамдардың әр бесіншісі ұшаққа отырғанда жүрегі айнитын көрінеді. Ал ұшақ атаулы қашан және қалай пайда болды, мұны білгілеріңіз келсе, келесі бейнезіке назар салыңыздар. Орвилл және Уилбер Райттар тұңғыш рет ауадан салмағы ауыр құрылғының әуеде самғауына қол жеткізді. 1903 жылы 17 желтоқсанда алғашқы ұшақтың көкке самғағаны тарихта алтын әріптермен жазылды. Кейінгі 10 жылда олар ұшақтың барлық мүмкіндіктерін дамытып, заманауи кейіпке келтіруге тырысты. Орвилл жаңа заттарды құрастыруға құмар болатын, ал бұл құлшыныс інісі екеуін жаңа жобаға итермелейді. 1889 жылы олар баспа құралын құрастырды. Біраз уақыт күнделікті газетті баспадан шығарумен айналса. Ал 1892 жылы велосипед моделін құрамдап, жеке дүкендерін ашады. Бұл өте сәтті бизнес болды. Және олардың әрі дизайнер, әрі инженер ретінде біліктілігін арттырды. Жаңа ғасырдың басында ұшудың мүмкіндіктеріне қызығушылық пайда болады. Осылай ағайынды Райттар алғашқы механикалық ұшу аппаратын жасауға кірісіп кетеді. Олар жаңа құрылғының әрі қуатты, әрі жеңіл, әрі басқару жабдығының қарапайым болуына аса көп көңіл бөледі. Тәжірибе орны ретінде солтүстік Каролинаның Китти Хоук деген желді аймағы таңдалып алынады. Басты себеп желдің ұшақ текті құрылғыға демеу болуы еді. 1903 жылы 17 желтоқсанда ағайындар Райттар тұңғыш ұшақтың жобасын аяқтап, оны іс жүзінде тексеріп көреді. Орвилл алғашқы ұшқыш болады, ал инженер құрастырушы Уилбер. Сол бір тарихи ұшақ ұшқыш деп аталған. Орвилл 12 секунд 37 метр биіктікте самғайды. Келесі әрекеттер одан да жоғары нәтижелерді көрсетті. Олардың 1903 жылы жаңа механикалық құрылғыны патенттеуге өтініші қабылданбай қалады. Дегенмен олар жобаны одан әрі жетілдіріп, кейінірек патентке ие болады. Қазіргі күнде Райттардың ұшқышы ақш астанасы Вашингтон қаласындағы ұлттық әуе және ғарыш мұражайында көрмеге қойылған. Құрметті көрермен, осындай қызықты мағлұматтан соң пайдалы кеңес айдарына кезек береміз. Осындай суық мезгілде нәзік жандылар салқын температурада бет күтімін қалай күту керек, осы жайында ойланып жатқан шығар. Иә, мен де білгеніммен бөлісе отырайын. Суықтан қысты күні бетіңізді қорғау үшін жазғы түрі мұзды сумен бетті шаюға жет екен. Сонымен қатар көркіңіздің одан әрі ажарлана түскенін қаласаңыз, түйме дақты қайнатып, соның суымен шаю керек. Ал осы орайда косметолог мамандарымыз қандай кеңес береді, мұны келесі бейнезіктен біле аласыздар. Қайырлы таң, құрметті көрермендер, бүгін біз қыс мезгіліндегі бет әрлеу тәсілдерін көрсететін боламын бүгін сіздерге. Және де суық мезгілде бетті қалай күту туралы кеңестер беремін. Ең алдымен біз бетті тазалап аламыз. Бетті тазалап алғаннан кейін біз макияждың негізін жағамыз. Сонымен қатар негізден кейін тоналды крем жағамыз. Тоналды кремнің қысты күні бетке сән беріп қана қоймай, аяздан да қорғайды. Тоналды кремнің түрлері бар, біреулері күнделікті пайдалануға болады, кейбіреулерін күнделікті емес. Аптасына силиконды негізде жасалған болса, аптасына бір-екі рет тек пайдалануға болады. Тоналды кремді жағып болғаннан кейін, тоналды крем бетке сіңу үшін және ол ұзағырақ тұру үшін пудр бетке опадалап жағамыз. Бет пішінін визуалды арықтатып тұру үшін біз осындай контур жасаймыз. Қазіргі таңда қыздар осындай макияжды көбіне өздеріне қолданады. Себебі қатты бояу қазір сәнде емес. Кешке қарай егерде бір жерге баратын болсаңыз, кешкі макияжға оңай айналдырып жіберуге болады. Яғни көзінің үстіне қанық бояуларды қоссақ болады. Және де жасанды кірпік жасырып, жылтырақтар қосуға болады көзге.
Және де айтар тағы бір кеңесім, кешкі жатарда міндетті түрде бетіміздегі бояуды сүртіп, тазалап жатқаныңыз жөн. Және де қыс мезгілі болғандықтан кешкі жатарда ылғалдандырсаңыз тіпті жақсы болады. Жаратқан ықыласты жан донатып, сыйлайды шын өмірге мәңгі бақыт. Ұйқыдан сауап артық мұсылманға ендеше тек өтпесін таңғы уақыт. Қадірменді көрермен, бізге берілген эфир уақыты осымен тәмәм. Келер бағдарламада амандықпен жүздескенше.